Президент бастамалары тұрақты дамуға мүмкіндік берет. Елбасы жариялаған реформалар еліміздің болашағын айқындайды, деді энергетика министрі Владимир Школьник. Өз сөзінде ол бірлігі жарасқан, заңы үстемдік еткен және әлеуеті алға озған ел ғана дамыған мемлекеттер көшіне ілесе алады деп ой қортты. Очень правильная программа. Бағдарлама халқымыздың тұрақты дамуын қамтамасыз етуге бағытталған. Мемлекет басшысы қойған міндеттерді орындамай, Қазақстан бәсекеге қабілетті бола алмайды. Бұл біз үшін қажеттілік.